инфекциялық ауру демекші елімізде биыл қызылша дендеп барат. аурудың жедел тарау себебін сенат қабырғасында бірінші вице министр тимур сұлтанғазиев түсіндірді оның сөзінше науқас саны он асып түссе оның 83 үш 14 жасқа толмаған сырқаттанғандардың 85 бес екпе алмаған а, бұдан бөлек дерттің таралуына қала тығыздығы да әсер етуде сондықтан ауру алматы жамбыл облыстары шымкент және алматы қалаларында өршіп тұр дейді вице министр